Бұлақ көрсең көзін аш. Халық қаһарманы парламент депутаты Бақытжан Ертаев ауылдастарымен бірлесіп, жүздеген бұлақтың көзін ашты. Таразда өткен тойдан үлкен әсер алған ол тарихта осылай құрмет көрсетуді жөн санапты. Халық қалаулысы келер ұрпақтың болашағы үшін күрек ұстап, бұлақ бастаудың басында жүр. Талай тарланды түлетіп, арыстай азаматтарды дүниеге әкелген жуалы жері сулыда нулы өлке. Аядай ауылдан Батыр Бауыржаннан бастап, Қазақтың 8 генералы осында туып өскен. Соның бірі халық қаһарманы Бақытжан Ертаев. Ол тектіліктің тамырын тереңге жаю үшін болашақ ұрпақ тарихтың сыры мен туған жердің қасиетін бойларына сіңіріп өсуі тиіс дейді. Судың басы ашылды, ары қарай әрбір бұлақтың басы, әр үй сол бұлақтың иесі болады. Сен ұрпақтар беру керек. Бұлақты ашып отырады, бұлақты қарап отырады. Сол себептен осы бастамамыз бүкіл елге, бүкіл қазақ еліне, жастарға бір үлгі болсын деген ойым бар. Жер жаннаты жуалыға жолыңыз түсе қалса, осындай бұрқылдап шығып жатқан бұлақтарға кезгесіз, жылтылдаған жылғалардағы су Боралдай өзеніне барады, ары барып арыс арнасына қосылады. Ауыл тұрғындары бұлақтардың көзін ашып, табиғатқа, теңізге тамған тамшыдай өз үлестерін қосып, кейінгі ұрпаққа үлгі өнегесін көрсетіп отыр. Мұндай істен ауыл ақсақалдары да қалыс қалмады. Жуалы жеріндегі талай жанның дертіне дауа болған Әулиебұлақ деп аталатын қайнардың басына барды. Жастарды жанына жиып, ата баба мирас еткен бұл мекенді мүлтіксіз сақтап, келер ұрпаққа жеткізуді аманаттады. Әрине ол дәстүр жалғастығы, ұрпақтар сабақтастығы. Кеше ғана қазақ хандығының 550 жылдығы тойланып өтті. Әлем құлақтырып көз тікті. Өте керемет ойдағыдай өтті. Біз ұлы дала азаматтарымыз, ұлы дала перзенттеріміз осындай жерімізді, елімізді ұлан дала сонау Ертістен Атырауға дейінгі тастап кеткен ата бабаларымыздың рухы үшін соларды құрметін қастерлеп ұрпақтан ұрпаққа жерді аман сақтауға біз үлес қосайық. Өткенге салауат, барға қанағат. Бұл Бақытжан Ертаевтың өмірден түйгені. Ол болашақ жастарды ойлап, бұлақ көздерін ашып қана қоймай, ауылға жаңа мектеп соғып берген. Енді мұнда ауыл балалары алаңсыз білім нәрімен сусындамақ. Сәбит Әлдебай, Елдар Байділда, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.